Алматы облысындағы атышулы Алтын Орда базарының басынан дау арылар емес. 20 күн бұрын әлдебір күзетшілер күш көрсетіп жатыр деп шағым айтқан сауда орынның басшылары бүгін тіпті жұмыс орнына кіре алған жоқ. Сөйтсе Алматы қаласы мен Алматы облысындағы азық-түлік бағасына әсер ететін ең үлкен базардың иесімен оны жалға алғандар өзара келісе алмай жүр екен. Ал зардабын қарапайым саудагерлер тартуда. Басшылық арасындағы түсініспеушіліктерден мезі болған олар сауданың да берекесі кеткенін айтып шағым. 20 күннен бері күзетті қолға алғандар кешелі бері Алтын Орданың бас кеңсесімен әкімшілік ғимараттарына ешкімді жолатар емес. Мына теке тіресті осындай түсініксіз жайттан мезі болған саудагерлер түсіріп алған. Төрт күндік демалыстан оралған базар қызметкерлері қызу жұмысқа кірісудің орнына бүгін далада жүр. Таңғы 5-те келіп, біздің офисімізді захват жасапты. Это рейдерский опять захват. Біз бүгін таңертең жұмысқа кеп тұрмыз, 4 күн демалыстан кейін бізді кіргізген жоқ. Офисқа кіре алмадық. Екі охрана былай, екі топпен қойып қойған. Юристтің айтуы бойынша, біздің жаққа көшіңіздер, бізге жұмыс істеңдер, трудовой соглашениеге бізбен отырыңдар, сіздер істейсіздер, қаласыздар. Базардағы былық осындағы саудагерлердің де бас ауруына айналғалы қашан, саудадан да береке кетті деген олар тәртіпті тезірек орнатуды талап етіп отыр. Күшпен келіп жатыр деген естігеннен бастап, әрбір арендаторда, ет павильонда бізде арендаторлардың настроениелері жоқ. Моральны әсер етіп жатыр. Вообще алдымыздағы етімізді сатамай қалдық деп отыр. Үрей бар. Бұл базар, ашық базар болғаннан кейін. Бұл жердегі арендаторлар емін еркін жұмыс жасау керек. Біз неге қорлықпен, қорқынышпен жұмыс жасауымыз керек біз? Сөйте базардың иесі мен оны жалға алған тарап келісе алмай жатыр екен. Құзырлы орындарға тиісті арыз жазылған. Қарасай аудандық прокуратурасы бұл іс бойынша облыстық полиция департаменті тергеу жүргізіп жатқанын жеткізді. 2023 жылдың 1-ші қаңтарында компания номер 1 жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен Алтын Орда Нью компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен Алтын Орда базарына қатысты өзара жалға беру шартын жасаған. 5-ші шілдеде компания номер 1 ол келісімшартты бұзып, артынша Big City Market жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен келісімшартқа отырған. Қазіргі таңда базар өз жұмысын жалғастыруда. 8 шілдеде өз бетінше өктемдік орнату дерегі бойынша Алтын Орда Нью компания директоры Данияр Әлпиев арыз түсірді. Қазір Қылмыстық кодекстің 389-шы бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Арыз шағымды саудагерлер де дайындауда, тек естір құлақ пен көрер көз болса дейді олар. Бітіспес дау түсініксіз жайттардан әбден берекесі қашқан сатушылар мәселе шешілмесе, наразылыққа шығуға да бел буып отыр. Салтанат Шынхан, Алмас Әбдешев, КТК, Алматы облысы.